Қазақстандағы бейбітшілік пен үйлесімділік моделі және католицизм. Осындай атпен Еуропалық парламентте бас қосу өтті. Еліміздің Бельгиядағы елшілігі ұйымдастырған шараға конфессияаралық және өркениетаралық диалогты дамыту жөніндегі Нұрсұлтан Назарбаев орталығының басқарма төрағасы Алтай Абибулаев пен елордадағы католик шіркеуінің архиепископы Томаш Петта арнайы қатысты. Конференцияда еліміздегі дінаралық татулықтың үлгісі жан-жақты талқыланды. Қазір Қазақстанда 18 діннің өкілі тату тәтті тұрып жатыр. Оның 200 мыңы католик дінін ұстанатындар. Алты рет әлемдік дінбасылардың съезін өткізіп, дінаралық, ұлтаралық достықты нығайтудағы Қазақстанның рөлін еуропалық сарапшылар мен депутаттар жоғары бағалап отыр. Қазақстандағы мұсылман қауымынан басқа православтар болсын, католиктер болсын, басқа да еврей өкілдері болсын, солардың діни құқықтары қалай заң жүзінде бекітілген, қандай мүмкіншіліктері бар, дін мәселесіндегі Қазақстанның жалпы мемлекеттік саясаты мен ұстанымы, қағидаттары қандай, сондай көптеген мәселелер кеңінен сөз болды. Бұл Польша, Бельгия, Латвия және басқа да мемлекеттердің өкілдері депутаттары үшін католик шіркеуінің епископымен кездесіп, Қазақстандағы діни ахуал жайлы мол мағлұмат алуға керемет мүмкіндік болды. Қазақстанда 130-дан астам ұлт өкілдерінің тату-тәтті тұруы, толеранттылық саясаты бізге үлгі. Осы үлгіні біз Еуропарламентте, батыс Еуропада көбірек насихаттауымыз керек.